Жалғастырамыз. Өңірде 27 шетелдік жеке бастайтын құжатсыз қара жұмыс істеген. Пысықайлар Жылой ауданы Құлсары қаласындағы құрылыс нысандарында заңсыз еңбек еткен. Бұл республикалық мигрант жедел профилактикалық іс-шарасы барысында анықталды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәлімдеуінше олар Өзбекстан республикасының азаматтары. Құзырлы органдардың тексерісі барысында жергілікті атқарушы органның рұқсатын алмағаны белгілі болды. Шетел азаматтарын жергілікті органның рұқсатынсыз жұмысқа қабылдаған үшін құрылыс компаниясына әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 519 бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Ал шетел азаматтарына қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 517 бабымен жинақталған іс құжаттар Жылой аудандық сотына жолданды.